Достар, қазір біз үйдің алдына шығайық. Үйдің алдына шығайық, тата. Сатып алдық, достар, бірақ ол мотоцикл гаражға салайық деп едік, бірақ ана жақта кіре алмайды. Достар, біз кіріп алайық оған дейін. Кіріп алайық. О, болады, міне, осы үй ғой біздікі. Осы міне біздің. Осы біздің гаражымыз, тата, достар. Болды, басталды. Уф, достар, мына мотоцикл қою қиын екен. Татыр, біз үйдің іші көрсетейін, достар. Достар, осы міне іші, осы біздің үйіміз, мына біздің телевизор, мына біздің музыка тыңдаймыз, мына біздің диванымыз, мына біздің пицца жейміз. Аны пицца жедік, достар. Пицца жедік. Мына біздің холодильник, мына ыдыс аяқтарымыз, мына біздің шкаф сондайлар. Достар, как бір кішкене заттар көрсетіп жіберейін сізге. Сосын міне мына біздің ванна. Мынау біздің ванна, мынау бізде диван, ұйықтайтын телевизормен. Мә, сізге жақсы екен. Мынау біздің диван тоже, мына жақта шкаф. Сонымен ғой, Достар, қазір екеуін көрсетіп жіберейін. Мынау бізде кровать. Сонымен, достар, қоштасамыз.